Армысыздар ардақтаған ипотекалық дәрігер атты YouTube каналыма қош келдіңіздер. Есімім Рүстем болады. Құрметті достар, бүгінгі тақырып сіздерге әскери баспана 2022 жылғы жаңа шарттармен таныстыратын боламын. Кімдер қатыса алады? Шарттары қандай, талаптары қандай, қай сайттан өтінім беру керек, қай кезде басталады, және лайфхактар болса, оны да тілге тиек ететін боламыз. Құрметті достар, 2021-ді еске сала кетейік, ол кезде әскери өнім талаптар мен шарттары мүлдем басқалай болатын. Кім ЭЦП кілтімен отбасы банк сайты арқылы өтінім беріп үлгерді, заявка беріп, сол азаматтар мен азаматшалар ұтып кететін болған. Биылғы жылғы талаптар мүлдем бөлек, сондықтан дәл осы видеоны соңына дейін көріңіздер. Әскери таныстарыңыз, туыстарыңыз, бауырларыңыздың барлығына осы видеоны таратыңыздар. Құрметті достар, тақырыпты бастаймын, тақтаға назар аударыңыздар. Ең бірінші көңіл аударатын нәрсе, кімдер қатыса алады? Енді тұрғын үй төлемдерін алатын әскери азаматтар мен азаматшалар және отбасы банкінде спец счеты бар, арнайы счет ашқан жандар, сонымен қатар үш жақты келісімге отырған, яғни әскери қызметші, сіз жұмыс жасайтын мекеме және отбасы банк арасында келісім шартқа отырған, МВД, Қорғаныс министрлігі, арнайы күзет қызметкерлері, сонымен қатар ұлттық қауіпсіздік қызметкерлері осы бағдарламаға қатыса алады. Бағдарлама қашан басталады деген сұраққа тоқталатын болсақ, құрметті достар, 2022 жылдың шілде айына таман. Бұл примерін айтып жатырмын, яғни жаз айына таман. Қазір жаз айына дейін кем дегенде 3 ай бар. Яғни сол 3 айдың ішінде сіздер максималды осы бағдарламаға дайын болуларыңыз керек. Сондықтан қазір қолдарыңызға қаламдарыңызды, парақшаларыңызды алып, керек жерін түртіп, жазып дайындалып отырыңыздар. Ары қаратай шарттарына көңіл аударайық, құрметті достар. 15% алғашқы жарна, сіз алам деген үйдің құнының 15% жарнасы болу керек. 8 банктың пайызымен беріледі. Ол 8% кейін 3,5%-ға дейін төмендейді банктың талаптарын, шарттарын орындағанда. Жаңағы оп өскенде 3,5%-ға дейін төмендейді. Енді 50 миллион теңгеге дейін сіз банктен қарыз ала аласыз. Мысалы, 50 миллионға пәтер алам десеңіз, соның 15% алғашқы жарнасы сізде болуы керек. Ары қаратай бірінші, екінші нарықтан және жер үй алуға да болады. Сонымен қатар, құрметті достар, салынып жатқан үйден де пәтер алсаңыз болады. Егер сол үйдің КЖК гарантиясы болса, бұрынғы ФГЖС, онда ешқандай кепілзат қоюдың қажеті жоқ. Ал егер КЖК ФГЖС гарантиясы жоқ болса, қосымша кепілзат қоя аласыздар. Сонымен қатар мынандай сұрақтар қойып жатасыздар. Мен басқа қалада служит етем, басқа қаладан алсам бола ма деген сияқты. Болады, құрметті достар, Қазақстан Республикасы бойынша. Сіз Шымкент қаласында өзіңіздің әскери борышыңызды өтеп жүрсеңіз, мысалы әскери қызмет ретінде, Нұр-Сұлтан қаласынан да баспана алуға болады. Тек қана төлем қабілетіңізді растасаңыз болды. Төлем қабілеті, ай сайынғы төлем, оған бөлек сіздерге видео түсіріп беретін боламын. Ары қаратай, құрметті достар, іріктеу қалай болады? Міне, дәл осы жерде мұқият болыңыздар, мұқият тыңдаңыздар. Іріктеу, отбасы банкінен кім 2% сыйақыны көп жинаса, сол адамда мүмкіндік бар. 2% сыйақы жылына бір-ақ рет береді, құрметті достар. Яғни кім арнайы спецшоттан тұрғын үй төлемдерін арнайы депозитіне өзінің аударып отты, яғни арендаға шешіп алмай, немесе жаңағы басқа да бір жағдайлармен ол ақшаны өзіне қолданбай, кім депозитке сол ақшаны жинады, сол азаматтан мүмкіндік үлкен болмақ. Құрметті достар, естеріңізге сала кетейін, отбасы банкінде жылына 2% сыйақы береді. Сіздің жинаған ақшаңа ай сайынғы капитализациямен, яғни сіздің ай сайын депозитіңізге 0,166% түсіп отырады. Отбасы банкінде мынандай ұғым бар: сыйақы және сыйлықақы. Осы сыйақыны кім көп жинады, сол азаматта мүмкіндік бар. Госпремияның бұл жерде ешқандай қатысы жоқ. Құрметті достар, бағдарламаға қатысу үшін міндетті түрде ЭЦП кілттеріңізді дайындап қойыңыздар, ол керек болуы мүмкін. Және дәл осы бағдарлама отбасы банк.kz сайтында немесе баспана маркет сайты арқылы жүзеге асуы мүмкін. Google'дан баспана маркет деп тересасаңыздар, сол сайтқа тап боласыздар. Неге десеңіздер, өйткені осы сайтты отбасы банк үлкен жаңағы осы сайт арқылы мемлекеттік бағдарламалар, басқа да бағдарламалар осы сайт арқылы іске асып жатыр. Енді лайфхакқа тоқталайық, құрметті достар. Кім ақша жинамай жүрді, мысалда, кім арендаға ақшасын шешіп жүрді, сол азаматтар, может, сіздердің туысқандарыңызда, бөлелеріңізде, бауырларыңызда депозит болса, сол депозитті өздеріңізге уступка жасаңыздар, яғни өздеріңізге қаратай табыстап алыңыздар. Немесе қомақты қаражатты қазірден бастап отбасы банк депозитіне салыңыздар. Мысалы, қараңыздар, сіздің өзіңізде, жұбайыңызда, әкеңізде
анаңызда, бауырларыңызда депозит болса, сол кісілердің депозитін өзіңізге уступка жасаңыздар. Неге десеңіздер, барлық депозиттің вознаграждениесі бірігіп, ортақ вознаграждениемен қатыса аласыз. Яғни сізде де кішкене болса да үлкен мүмкіндік болады. Сондықтан достарыңыз, жаңа бауырларыңыздан, туған туыстан сұраңыздар. Кімде қанша вознаграждение бар, кімде қандай депозит бар, жылда ішіндегі вознаграждениесі маңызды роль ойнамақ. Депозит сатып алуға болмайды, құрметті достар, сұрақ қойып жатады. Онлайн уступкамен дайын депозит сатып алып қатыса салуға бола ма деп. Мүлдем болмайды. Енді ол деген кішкене болса да нечестно дейді орысша айтқан кезде. Біреулер ақша жинайды, біреудің ақшасы болса сатып алып қатысып кетеді. Олай, құрметті достар, әділетсіз болады. Енді кем дегенде 6 ай жилищный выплата алып отыруыңыз керек. Кем дегенде 6 ай. Сонымен қатар жаңағы тұрғын үй төлемдері спецсчеттан депозитіңізге аударып отыруыңыз керек. Спецсчетта тұрған ақшаның ешқандай пайдасы жоқ. Міндетті түрде депозитке аударып отырсаңыздар, банктен жаңағы сыйақы ай сайын түсіп отырады. Өздеріңіз жеке кабинеттеріңізді ашсаңыздар, сол жерде жазылып тұр. Ай сайын қандай да бір сума түсіп отырады. Міне сол көп болған сайын сізде де осы бағдарламадан ұтып кету мүмкіндігі зор болмақ. Ары қаратай, құрметті достар, егер дәл осы бағдарламаға қатысқыңыз келмесе, немесе сыйақыңыз аз болса, бұл бағдарламадан өте алмай қойсаңыз, әскери бағдарламаның екінші бір түрі бар. 50% жарна салып, 6%-мен төлем қабілетіңізді растап, ипотека рәсімдеуге болады әскери бағдарлама аясында. Бұл бір бөлігі. 6%, кейін 3,5%-ға дейін төмендейді. Сонымен қатар, үй кезегінде тұрған азаматтар, тұрғын үй қатынастары заңдарына байланысты мемлекет қызметкерлері, немесе әскери азамат пен азаматша ретінде үй кезегінде тұрсаңыз, мемлекеттік бағдарламада қатысуға болады. Ол нұрлы жер шаңырақ бағдарламасы. 10% жарна, 5%-бен. Дәл нұрлы жер шаңырақ бағдарламасы менің YouTube каналымда бар. Плейлист бөліміне өтіп, бағдарламалар бөлімшесінен қарасаңыздар болады. Құрметті достар, сонымен қатар өз жердегі шаршы метрлер 160 мың теңге мен 240 мың теңгенің арасында. Қазіргі таңда ол да енді өсуі мүмкін. Бұл жерде үйлер таза чистовой отделкамен беріледі. Сонымен қатар, құрметті достар, менің YouTube каналымда әскери азаматтар қандай қателіктерге жол бермеу керек атты видео бар. Міндетті түрде оны көріңіздер. Көп азаматтар, мысалы, мына тұрғын үй төлемдерін өзінің жақын жаңағы әйеліне аударып атады, әйеліне кейін бағдарламадан отказ алып атады. Сондықтан міндетті түрде жұбайыңызға ақшаны аудармаңыз. Ол ақшаны анағұрлым депозитке аударып отқандарыңыз абзал. Міне, құрметті достар, бүгінгі тақырып осы. Қолданыңыздар. Тақырып ұнаса, лайктарыңызды аямаңыздар. Ескерте кетейін, дәл менің YouTube каналымда оқырмандар саны 20 мыңға жеткенде, небәрі 2 немесе 3 айдың ішінде қолыңыздағы қаражатты 20%-ға ұлғайтып, қолдану мәселесі бойынша видео түсіріп беретін боламын. Құрметті достар, келесі видеода кездескенше сау, саламат болыңыздар.